Қадірлі оқырманым, арнаға жазылып кетіңіз. Бір күні өте кедей бір кісі Мұса алейхиссаламға: «Я, Мұса, жылдар бойы ғибадат етудемін, бірақ кедейліктен өлуге айналдым. Аллаху тағалаға дұға ет, маған көп мал мүлік берсін, жағдайымды түзеп алайын», – дейді. Мұса алейхиссалам Тұр тауына барып, Аллаху тағалаға дұға етеді. Аллаху тағала: «Ол құлымнан сұра, байлықты дүниеде берейін бе, ақыретте ме?» – дейді. Мұса алейхиссалам кедейге келіп сұрайды. Кедей: «Мен байлықты дүниеде қалаймын», – деп жауап береді. Мұса алейхиссалам: «3 күндік дүниені не қыласың? Бір күні барлығын тастап кетесің ғой. Сен байлықты ақыретте сұра, ол жақ мәңгілік», – деп кеңес береді. Кедей: «Таңдау маған берілді, мен дүниеде қалаймын», – дейді. Мұса алейхиссалам кедейге: «Өзің білесің», – деп, Тұр тауына барып, Аллахқа: «Я Раббым, өзің білетініңдей, ол құлың байлықты дүниеде қалады», – дейді. Аллаху тағала: «Қалауы осы болса, байлықты дүниеде бердім», – дейді. Кедей аз уақыттың ішінде өте бай болады, ақшасы сансыз көп болады. Ақшаларын үнемі жақсы нәрселерге жұмсайды. Ақшасын таратқан сайын арта береді. Қаншалықты көп берсе, соншалықты көп ақшасы болады. Қай жерде кедей адам болса, барып оларға көмектеседі. Қай жерде қарызға батқан адам болса, оның қарыздарын төлейді. Жетімдерге қамқорлық жасайды, оларды қуантады. Үйі болмағандарға үй әпереді, үйленгендерге көмектеседі. Өзіне еш нәрсе жаратпайды, бар мүлкін өзгелерге таратады. Уақыты келіп, бір күні ол адам қайтыс болады. Мұса алейхиссалам түсінде оны жәннатта, зәулім сарайлардың ішінде көреді. Қызығып, мұның хикметін сұрайды: «Я Раббым, бұл құлың байлықты дүниеде қалады, сен бердің, ақыретте зәулім үйлерге қалай ие болды?» Аллаху тағала былай дейді: «Иә, ол байлықты дүниеде қалады, мен бердім. Бұл сарайларды ол сол байлығымен сатып алды. Менің берген барлық ақшамды ол осы жерге жұмсады. Ол дүниеде зәулім сарайлар сатып алған жоқ, дүниеде мал мүлік иесі болмады. Оған берген барлық мүмкіншіліктерді менің разылығым үшін менің құлдарыма, менің сүйгендеріме таратты. Осылайша жәннатта, жәннат пен зәулім сарайларға қол жеткізді». Бейне ұнаса, лайк басып, комментарий жазып қалдырыңыздар.